Хорватияда туласы жауын соңы тасқынға ұласы бірнеше қаланы су басты. Кейбір аудандарда төтенше жағдай жарияланды. Қазір тұрғындар қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Тасқын салдарымен күреске әскерилер жұмылдырылған. Синоптиктер болса, алдағы күндер қатты жауын болады деп ескертіп жатыр. Қазір қолда бар барлық күштер Обрывац пен Грачас қаласындағы тұрғындарға көмектесуге жұмылдырылған. Тасқан судан үйлерінде қамалып қалған адамдар эвакуацияланып, жапа шеккендерге түрлі көмек беріліп жатыр.